Қайырлы ақшамлар, эфирде заман. Бүгін мартының 12-сі студияда сілерді мен Шевкет Наматулаев. Селямлайым. Авропа бірлігі Қырымда өткерілежек Русия президенті сайлаулары ве нәтижелерін танымайжақ. Бұны Киевде Авропа бірлігінің тыш ішлер ве қапсызлық сиясеті меселелері юқары векілі Федерика Могерини президент Петро Порошенко еле көрішкенде айтты. Авропа векілінің сөздеріне көре руслар ишғал олынған ярымадада Қырым татар ве украиналыларының ақларыны бозмаға девам ете. Цей візит відбувається буквально за декілька днів до 4-ї річниці незаконної анексії Криму та Севастополя. Ми не визнаємо цю незаконну анексію і продовжимо проводити нашу політику щодо невизнання цієї незаконної анексії. Ми будемо закликати до поваги прав усіх громадян, які проживають на цій території, зокрема кримських татар, і закликаємо звільнити всіх, хто був незаконно затриманий і утримується в тюрмах в Криму і Росії. Порошенко ишғал етілген Қырымда Русия президентінің сайлауларына тешкіл еткен инсанларға қаршы санкциялар кірсетмеге ве Русияны тәжауыз девлеті оларақ танымаға чағырды. Україна не визнає фейкові президентські вибори на тимчасово окупованих територіях, бо і там росіяни збираються проводити так зване голосування. І ми впевнені в тому, що необхідно запровадити санкції проти осіб, які причетні до організації незаконного виборчого процесу. І я закликав Європейський Союз до аналогічних дій у відповідь на незаконні так звані вибори. Юқары Рада рейсі Андрей Парубий ишғал етілген Қырымда Русия президенті сайлаулары танылмамасына дайыр мұражатны имзалады. Халық депутатларының мұражаты дигер мемлекетлерінің парламентлеріне йолланылмалы. Спикерінің айтқанына көре Украина парламенті ишғал алтындаки ярымадада Русия президентінің қанунсыз сайлауларыны бойкот етмеге ве танымамаға чағырды. Щоб ми постійно тримали на особливій увазі питання Криму. І Путін, і Російська Федерація намагаються все зробити, щоб вилучити питання Криму з порядку денного, взагалі такого міжнародного дискурсу. А наше завдання, і нас в цьому підтримують партнери, наголошувати, що ці території є тимчасово окупованими, і будь-які політичні дії, які відбуваються, і які проводить Російська Федерація на окупованих територіях, є нелегітимними. Басқаларға бақмадан Қырым татарлары мартынан 18-інде кечірілежек қанунсыз Русия президенті сайлауларында иштирак етмейжек. Бұл ақта сөз Меджлис рейсі Рифат Чубаров тарқатқан бейанатында кете. Меджлис рейсінің сөздеріне көре Қырым татарлары 2014 сенесі Русия кечірген референдумны бойкот еткен еді. Бұл сайлауларында ойлы бойкот етежектір. Чубаров айнылатқанына көре сайлаулар кечіріліне алақасы олған кіші Украина қанунларыны боза. Меджлис рейсі қайдеткеніне көре халқара басқысы алтында Русия Қырымны азат етмеге мечбур олажақтыр. Недалек той час, коли всі ці злочинці будуть засуджені міжнародним судом. І в цій ситуації говоримо про важливість того, щоб люди, які раніше зберігали свою гідність, щоб вони тримали єдність і таким чином ще раз продемонстрували всьому світові неприйняття подавляючою більшістю мешканців Криму російських окупантів. Дүния Қырым-татар конгресі Русия мұсылманларына мұражат етіп, мартының 18-інде президент сайлауларыны бойкот етмеге чағырды. Весеқада Кремльнің мұсылманларға қаршы асырларнен япқан репрессия, өлдіру ве сүргірліктер аққында айтылы. Дүния Қырым-татар конгресі бұтын мұсылман халқыларына уянып истилажыға қаршы көстермеге чағыралар. Қанунсыз референдум ве ишғалге yol açқан адесе вақияларны қатырламаға девам етеміз. 4 ел евелсі бүгін референдумға бір қачкун қалған еді. Русия арбилері Украина арби бөліклеріні бірі-бірі артындан запт ете. Қырым Юқары Шурасы ярамада мұстақылігіне қол тұта. Самооборона есе ишғалжы акимиетке ант бере. Бұңа дайыр изатсыз левқамызны сейретмеге теклif етеміз.
здесь находятся российские войска, которые оказывают помощь в обороне данного объекта. Уберите машину, все. Что, мое оружие вынесли? Мы сюда не звали Россию, нас не надо защищать! Обращаемся в Российскую Федерацию о принятии нас как субъекта Российской Федерации с названием Республика Крым. Вернулся, чтобы принять участие в защите интересов Крыма, принять участие в историческом событии, референдуме. Авропа бірлігінің шурасы 38 Русия шіркеті ве 150 меморға қаршы санкцияларына ярым елға ұзатты. Украина топрақ бұтылнығы ве мұстақылығыне зарар кетірген шақыслар санкцияға оғырады. Оларының арасында президент Владимир Путиннің яқынлары да бар. Санкциялар 2018 сенесі сентябрінің 15-не қадар девам етежек. Олар Авропа бірлігіне кірішкілері ясақ етеве параларыны бұзлата. Адвокат Николай Полозов қанунсыз кешірілген хан сарайының сөзді реставрация ісілеріне қаршы шекайет берді. Оны Қырымның Юқары Рус махкемесі бақмақ керек. Кечкен авто Ахмеджеттен Ишғалжы железнодорожный махкемесі ханлар сарайы йоқ етілмесіне қаршы берілген шекаетіні рет етті. Полозов бұл шекаетіні Қырымның Юқары Рус махкемесі қанатлендірежегіне инанмай. Необходимо пройти все эти инстанции для того, чтобы получить отрицательный результат, для того, чтобы этот результат представить в те международные суды, те международные органы, которые занимаются в том числе и вопросом сохранения исторического культурного наследия крымских татар, в частности Ханского дворца. Поэтому эту работу все равно надо делать в любом случае. Башына таяқнен урдулар Қырымлы мемори сыңырында ФСБ тарафындан тұтылған Абдулла Ибрагимов оны мұсылман ватандашларына ифтира алмаға зорлағанлар. Esas Украинадан евге қайтқан Кезлев Сакиным артынан 8-інде өледен сон ғайып болды. Абдулла Ибрагимов Қырымнан мемори сыңырындан кечкенде Армянск Русия кечіш ноқтасында тұтылды. Анда оны кечкен сене Түркияге не себептен барғанны сораштырғанлар. Сонра есе эшияларны бақып 4 ФСБ хадиміне берділер. Абдулла Ибрагимовның айтқанына көре 12 саат оңа маневи эмде беден жетінден басқы япып, аш ве сусыз тұттылар. Оны қыдырған туғанларына есе хабер етмеге бермейділер. Требовал свои законные права
за что получил дубинкой по голове. Раздели меня 2 раза, то есть до трусов, то есть унизили на нет достоинство человека. Я неоднократно пытался и требовал от них, чтобы они, то есть, оповестили моих родных об этом. На что были мне отвечено, то, что я уеду якобы сейчас в Симферополь в СИЗО, никто об этом знать не будет, и грозились, то есть, 20 годами лишения свободы. Бұл саатқа зырылған соңки хаберіміз эфиріміздің ақшам программасы девам етемені сесілерінен Невпетеки яйымызға қадар сауықлашам көрішкенже.